Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Және мен бүгін сендерге номер 13 деревняны қалай табуға болатынын көрсететін боламын. Егер де осы видео саған ұнаса, лайктарын басып, каналға подписаться етіп, жанынан шыққан қоңыраушаны түртіп қойыңдар. Сонда менен шыққан ең керемет деген видеолар, ең керемет деген модтарды өткізіп алмайтын боласыңдар. Ал ендеше бастаймыз. Бізде, в общем, бұл номер 13 деревня, бұл YouTube House және осындай керемет менің идеямен құрылған номер 13 деревня. Иә, бұл осы өзімнің скиным және бұл жерде осы тура ұқсайтын ауыл, дұрыс па? И бізде көрші ауыл бар мына жақта, яғни мен өз сериалымда осы ауылда болған болатын, яғни менің ескі ауылым, мынау құрған дүкенім. Иә, осындай керемет екі ауыл көршілес. Егер осыны қалай алатынын білмесеңдер, мен сендерге айтайын, бұл ауылды қалай алады. Ол үшін бізде «Постройка для Майнкрафт» деген болады. Соған кіріп, яғни интернет деген жағын қосып, поискқа «My Too Simple» деп жазу керек болады. Сонда Мико Крафт деген көк жазумен менің дәл осы ауылым шығады. Дәл осылай жазып қарасаңдар, дәл осы ауыл шығады. Қайталап айтайын. Ал ендеше сендер қалай алу керектігін білдіңдер. Сендерге осы видео ұнаса, лайктарын басып, подписаться етіп, жанынан шыққан қоңыраушаны түртіп кетіңдер. Сонда менен шыққан өте керемет модтарды, видеоларды өткізіп алмайтын боласыңдар. Ал осымен видеомды аяқтаймын. Келесі видеоларда жолыққанша сау болыңдар.